Бүгінгі тақырыбымыз туристік өнім калькуляциясы. Қазіргі уақытта отандық бухгалтерлық есептің әдіснамасы мен практикасының ең өзекті мәселелерінің бірі өндіріс айналымының ағымдағы шығындарының құрамын, шығындарын есепке алу және есептеу. Демек, туристік ұйым қызметінің қаржылық нәтижелерін қалыптастыру тәртібі болып табылады. Туризм саласындағы қызметтің ерекшеліктеріне туристік өнімнің өзіндік құнын есептеуі жатады. Өзіндік құнды қалыптастыру проблемаларын бірі шығындарды бөлу және оларды есепке алу. Есептеу бұл шығындардың аналитикалық есепке алу әдістері мен әдістерінің жиынтығы. Осы жиынтықтан құралған қамтамасыз ететін есептеу процедуралар туризм жалпағанда мемлекеттік экономикасындағы 3-10 нәтиже береді. Шетел валютасының жойылуын қамтамасыз етеді. Шетел төлемдерінің теңгері мен жиынтық экспорт сияқты экономикалық көрсеткіштерге оң ықпал жасайды. Халықтың жұмысын қамтылуын көбейтуге көмектеседі. Бүкіл әлемдік туристік ұйым мен бүкіл әлемдік туризм және саяхат кеңесінің бағалауы бойынша туризм өндірісінде құрылған әрбір жұмыс орнына жұмыс орны келеді екен. Туризм немесе оның жанама түрде экономикасының 38 саласындағы дамуын ықпал жасайды. Елдің инфрақұрылымын дамытуына жәрдем деседі. Туристік өнімнің өзіндік құнын туристік өнімді өндіру мен сату процесінде пайдаланатын материалдық және өзге де ресурстардың сондай-ақ оны өндіру мен сатуға жұмсалған басқа да шығындардың құндық бағасын білдіреді. Туристік өнімдердің жұмыстарына қызметтерінің өзіндік құнына енгізілетін барлық шығыстарды бөлуге болады. Өндірістік процеске қатысты өндірістік процестерге туристік өнімді өндірумен байланысты шығындар, коммерциялық туристік өнімді жылжытумен және сатумен байланысты шығындар жатады. Екіншіден, өзіндік құнға қосу тәсіліне тікелей жаңағы тиісті калькуляция объектісінің өзіндік құнына тікелей қосуға болатын туристік өнімді өндірумен байланысты шығындар, жанама үстеме туристік ұйым қызметіне жататын туристік өнімді өндірудегі ұйымдастыруда жаңа басқаруға байланысты туристік өнімді өндіруге енгізілетін шығындар, туристік өнімді өндіруге тікелей қосуға болатын арнайы әдістердің көмегімен тиісті есептеу объектісінің өзіндік құны, туристік жолдаманың өндірістік өзіндік құнына тікелей және жанама әсер ететін шығындар кіреді. Тікелей туристік жолдаманы өндіру өткізумен байланысты қызметкерлердің еңбекақысы, әлеуметтік аударымдар тағы да басқалар жатады. Жарнама халықаралық телефонмен сөйлесу, интернетке кірудің қызмет көрсету төлемі, жарнамалық шығындар және сувенирлік өнімдерді дайындау шығындары, материалдық шығындар, еңбекақы шығындарды, еңбекақыдан әлеуметтік аударым бойынша шығындар, негізгі құралдарды жаңағы тозу бойынша шығындар, басқа да шығындар болуы мүмкін. Назарларыңызға рахмет.